Павлодарлық қарияларға ресейлік тележүргізуші Елена Малышева сақал қырғыш сыйға тартып жатыр. Қалада дәл осылай тұрғындарды сан соқтырып жүрген алаяқтар пайда болды. Зейнеткер Владимир Швайко әккі алаяқтардың арбауына түскендердің бірі. Оған шаш кептіргіш, сақал қыру станогы мен электромассажер әкеп берген. Барлығы су тегін. Тек жеткіз бергеніміз үшін 27 мың теңге берсеңіз болады деп қарияның қалтасындағыны қағып алған. Алғашқыда сеніп қалғам. Бәлкім бір акция болар дедім. Сосын ойландым. Сонау Мәскеудегі Малышева қалайша маған сыйлық жібереді деп. Соңында миымды айналдырып жіберді өздері. Әзірге тәртіп сақшылары алаяқтардың кім және қайдан келгендерін анықтай алмай отыр. Қала тұрғындарына сақ болып, ақшаларын кім көрінгендердің қолдарына тапсырмауды ескертеді. Данный факт является единичным. Бұндай дерек қалада алғаш рет тіркеліп отыр. Қазір алаяқтық фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Оларды іздестіріп жатырмыз.